Алматы шахарының символына айналған бірегей ғимараттың бірі Қазақстан қонақ үйі. Төбесі алтын тәжбен көмкерілген 26 қабатты қонақ үй Алматы архитектурасының айнымас бөлігі. Айтпақшы, 2008 жылға дейін қаладағы ең биік нысан саналған объект осы. Қазақстан қонақ үйінің 44 жылдық тарихы бар. 70-ші жылдардың соңында қаланың ажарын аша түскен бұл ғимараттың тұрғызылуында да талай сыр жатыр. Сейсмологиялық қауіпті аймақта алып нысан салған сәулетшілердің бірін іздеп таптық. Анатолий Анчугов өз естеліктермен бөлісті. 70-ші жылдары құрылыс жұмыстары қайнап жатқан Алматыда Республика сарайының жалғасы ретінде кезекті ғимарат салу жоспарланған. Сол кездегі бірінші хатшы Дінмұхамед Қонаев пішіні өзгеше қонақ үй тұрғызуға тапсырма береді. Алғаш ұсынылған 9 қабаттық жоба Қонаевтың көңілінен шықпай сызба жобаларына байқау жарияланады. Бұл сынақтан үздік шыққан Казгор жобалау академиясы еді. Мы за 3 дня. Біз 3 күннің ішінде алғашқы эскиздерін сызып, макетін жасап шықтық. Бастапқыда жобамыз 30 қабаттан тұратын. Қонаевқа әкеп көрсеткенімізде, міне, мынау енді басқа әңгіме деп құптай жөнелді. И Қонаев говорит, ну вот это другое дело. Осылайша Анатолий Анчуговпен бірге жоба авторлары Каштанов, Ратушный, Ухаботовтар бастаған команда ірі жобаға білек сыбана кіріседі. Ғылыми есептеулер жасау үшін Алматылық құрылыс институты да қосылады. Өйткені бұл аймақ сейсмологиялық қауіпті аудан еді. Мұндай биік объектіні тұрғызуға рұқсат алу үшін Мәскеуге дейін бардық. КСРО-ның құрылыс және сәулет комитеті жобамызды 25 қабатқа дейін азайтты. Құрылыс алаңында күн демей, түн демей жұмыс істедік. Сызбаның кішкентай бөлігі дайын болысымен құрылысшылар қолымыздан парақты ала жөнелетін. Иә, сондықтан да алып нысан қысқа уақыттың ішінде бой көтерді. Құрылыс жұмыстары 74-ші жылдың көктемінде басталып, 77-ші жылы аяқталған. Ал бүгінде бұл ғимаратсыз Алматыны елестету қиын. Айтпақшы, нысанның сейсмикаға беріктігі арнайы құрылғы арқылы тексерілген. Қонақ үй төбесіне тікұшақпен әкелінген машинаның ғимаратты 10 балға дейін сілкіп, теңселтуге қауқары жетіпті. Біз ол құрылғыны алып машина деп атайтынбыз. Тексеріс кезінде бізді жоба авторларын қонақ үйдің төбесіне шығарып қойды. Тербелуге шыдас бермесе үйінді астында қалсын дегендей. Ол да бір қызық. Бағымызға орай нысан қабырғаларына сызатта түспеді, шытнамады да. Осылайша батыл сәулетшілер мен инженерлер сынақтан мүдірмей өтеді. Жастық шағын марқайып еске алған Анатолий Анчугов күллі еңбек жолын Алматы архитектурасына арнапты. Ондаған жобаның авторы бүгінде 82 жаста. Айрықша жоба Алматының інжу маржанына айналғаны мен үшін мақтаныш дейді. Это вот эллипс. Міне, бұл эллипс пішінді қонақ үйдің макеті. Анау тұрған ең жоғарыдағы мейрамхана. Қараңыздар, төменгі қабаттың конструкциясы қандай күрделі. Ғимараттың күллі салмағына шыдас беретін. Төзімді өзегі сол. Қаланың іскерлік және әкімшілік орталығында орналасқан қонақ үйдің биіктігі 102 метр. Бір мезетте 1000 мейманға қызмет көрсете алады. Ал сәулетшінің айтуынша, ең жоғары қабаттағы мейрамхана ғарыш әлеміне ұқсатып жасалған. Бұл да ерекше биіктікті білдіреді, дейді автор. Қараңыздар, бұл қонақ үй болмаса, мына әсемдікті көре алар ма едік? Рас, заман талабына сай 5 жұлдызды талай қонақ үй тұрғызылып жатса да, Қазақстан өз биігінен түспеген. Әлі де асқа қалпынан айныған емес. Арайлы Алматы тарихының бір бөлшегі іспеттес. Міне, қонақ үйдің ең биік нүктесінде тұрмыз. Алатаудың қарлы шыңына, қаланың әсем көрінісіне, керемет панорамасына осы жерден сүйсінуге болады.